Шымкент бойынша тек осы машинаны көрдіңіздер ғой, иә? Шымкент бойынша, Шымкент облысы бойынша. Асты бойынша. Да, бұрышты бөкі бәректе. Алған, Айтфараби алған. Мына бұрышта келістің астында таксилер ше тұрған. Олардың бәрі жойылған. Тұр ғой. Талап ережені заңды айтып, тиісті мамандардың төтеннен келіп қалуы теміржол вокзалы маңында тұрған автобус иелеріне тосын сый болды. Себебі бұған дейін жылдар бойы тиісті тұраққа барудан бас тартып, салықтан жалтарғандарға ешкім түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жазаламаған. Жүргізушілер учаскелік полицияның қарасында көрмеген біз деп отыр. Сондықтан болса керек, бұл жолы вокзал аумағы тіпті қақ алдында тұрып алып, жолаушылар жинап тасымалдауын жалғастыра берді. Астанаға. Билетті қаншадан алдыңыз? 5000. Қарағандыға бара жатырмын. Билет қаншадан алдыңыз? 5000 дейді. Анықталғанындай, Кешқұрым вокзал аумағынан бір емес, екі бірдей автобус табылды. Жағдайға қаныққан көліктің бірінің иесі ізім ғайым жоғалса, екіншісі түсіндірме жұмыстарын түсінуге құлықсыз. Тіпті көлік қоюға тыйым салынған бұл тұрақты меншіктеп алуға қауқарлы екенін айтып қалды. Автобус өз графигі болып тұрады. Бұл жерге ақша сұрап кіргізеді ол жерге. Қалай керек мен ол жерге? Шымкентте заңсыз жер көп қой, білесіздер ғой. Соның бәрін құртыңыздар. Соның бәріне қосыламын мен. Бәрі заңды жұмыс істеуге. Екі қолымды көтеремін. Бәрі заңды жұмыс істесін. Мына жақта автобустар сіздер ғой? Жоқ. Сіздікі емес. Жоқ, менікі емес. Қанша жылдан бері тұрасыз осы жерде? Тұрамын, 10 жылдан бері тұрамын. Әл-Фараби аудандық әкімдігі бастаған топ мұндай автобустармен күресті қазір емес, жылдар бұрын бастағанын айтады. Аудан әкімі орынбасарының сөзіне сенсек, заңсыз әрекетті әшкерелеу үшін талай рет тиісті орындарға, жергілікті полиция мен жолаушылар көлік және автомобиль жолдары бөліміне, өзге де мекемелерге мәселені айтып, хат жолдаған, бірақ бүгінге дейін мардымды жауап алмапты. Ал жол патрульдік полициясының қызметкерлері тіпті қаланың қақ ортасында заңды белшесінен басқандарды байқамайтынын байқатты. Ескерту түгел айыппұл салуға асықпаған. Қазір таңда мына жұды вокзал аумағында үш автобус бар. Мына біздің жолдап жатқан хаттар мына военкомат, Рашидова и Молдағұлова және гиперхаустағы заңсыз автотұрақтар. Сол бойынша қатаң бақылау алу бойынша біз хаттарды аптасына үш рет жолдаймыз жергілікті полиция. Бірақ нәтиже жоқ. Нәтижебінің себебінен бұлар ойына келген істеп тұр. Заңсыз жұмыс атқарып отыр қазір. Бұл жолы тек әкімдіктің арнайы шақыртуымен ғана оқиға орнына жеткен жол патрульдік полициясының қызметкерлері жылдар бойы заңсыз орынды меншіктеп, аялдама тұраққа теңеп келген автобустарды алғаш рет көрген кейіппен алғаш рет айыппұл салды. Тоқтауға тыйым салынған белгінің астында тұрған автокөліктерге тиісті әкімшілік бұзушылық бойынша хаттама толтырылды. 10 айлық есептік көрсеткіш бойынша хаттамаларын толтырып бердік. Тағы да қайталанатын болса, екінші бабымен толтыруға шара қолданамыз. Сонымен тиісті айыппұлдың хаттамасы жазылды, бірақ Астанаға бағыт алған автобустар аялдаған жоқ. Енді мәселеге құзырлы орган өкілдері білек сыбана кіріспесе, санаулы сағаттардан соң автобустар шаһарымыздағы теміржол вокзалындағы жылы орнына заңсыз тыйым салынған тұраққа тағы да келіп жайғасуы әбден мүмкін. Мөлдірбек Киева, Амантай Әуелбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.